Джун Хеок Ли, Әлішер Сүлейменов, Ақтөбе Open. Е4, Е5, АТФ С6, піл С4. Бұл енді Италия партиясы, АТФ6 қосат. Қорғанысы Д3, піл Е7, рокировка, тура Е1, Д6. Бұл Венгрия қорғанысы деп аталады. Немесе мына негізгі идеялар Испания партиясындағы смыслов вариантына ұқсайды. А4 патша H8, енді болашақта F5 деген іс-әрекетті жүзеге асырам деп тұр. Бұлай және ат G8. Бұлай және F5 айтқанындай осы F жолын ашудың амалы. Ат D5 алдық, ат F6. А5 алдық және ат B8 енді Брейер вариантында жиі осы жерге орналастырады. Б4 піл F5, піл D3 6, тура А3, Филидорды есімізге түсіреміз. Үшінші және алтыншы қатардың қаншалықты маңызды екен. Ат D7, C4, уәзір E8, ат D2, піл H4. Енді мына жерге келудің амалы бұлай және піл D3 деген. Алдық, тура F3, уәзір G6. Алдық және уәзір F3, G6. Ат негізгі орталыққа келді, ат F6 алдық және бірінші біз мына F3-тегі уәзірді аламыз. Алдық және піл F6. Енді мынау қосарланған сарбаздар, мынау бытыраңқы сарбаздар екенін білесіздер. Піл E3 патша G8, C5 тура D8, тура C1, C6. C6 алдық. Сонымен мынау біздің бытыраңқы сарбаздарымыз, бірақ бұл сарбаздарға шабуыл жасау мәселесі қиындау. Піл C5, піл G5, тура C4, тура F6. Қосарланған сарбаздарға шабуыл жасаудың амалы. Бұлай, патша F7 ойынның соңында патшаның белсенділігі өте маңызды, және байқасаңыздар, мына сарбаздар қара түсте орналасқан, және осы мына пілге кедергі жасап тұр. Тура C3, тура E6, тура D3, патша E8, енді D жолы бойынша кіргізуге болмайды. Бұлай және піл E7. Тура D3, F6, тура F4, және патша D7. Шах және патша E6. Әзірше жағдай бір қалыпты. Патша G3, тура C4, турамен болатын эншпилдегі ең басты, ең негізгі қағида қандай? Тураның белсенділігі. Және осы жүрістен кейін ақтардың жағдайы кішкене қиындап кете бастады. Алдық, бұлай және G5. Бұлай патша D6, тура D4, патша D5, патшаның белсенділігі өте маңызды дүние. Бұлай және тура D3, бұлай және тура C3, 0,22. Басқа мүмкіндік болды дейді. Тура G1, бұлай шах, бұлай кіруге мүмкіндік болды. Мен осындай варианттарды ойнау керек еді дейді. Бірақ Джун Хеок Ли, тура B2 өте белсенді емес, өте нашар орналасқан туралардың бірі, және патша C4. Бұлай H6, патша B5, тура C4, енді барлығы мына B4-тегі сарбазды қоршап алды. D3 алдық, патша B6, осымен ойын аяқталды. Өткені мына өтетін сарбаз бар, және мына өтетін сарбаз бар, ал тураны мына жерге қойып, мына жерге шабуыл жасауға мүмкіндік бар. Мына жерге дейін бәрі дұрыс болды. Ал мына жүрістен кейін турамен болатын эншпилде жағдайы қиындап кетті. Көрдіңіздер ме? Тураның белсенділігі өте маңызды, және мына өзіңіздің піліңіз, сіздің мына сарбаздар сізге өзіңізге кедергі жасайды. Мен осындай жағдайдан ақырындап жағдай қиындады. Патшаның белсенділігі өте маңызды дүние. Бұны сіздер деген жақсы білесіздер, және тураның белсенділігі де қаншалықты маңызды екенін сіздер жақсылап тұрып біліңіздер.